Достар, кездес. Қазір осы лестницамен көтерілеміз. А как начинается ваше доброе утро? Осындай киім. Біз дейтін бірінші, әрине де, жолға заттар алудан бастаймыз. Біздер осындай бір Смолға келдік. Мә, ну Смол ма точно? Смол емес, бұл метро деп аталады. А, метро. Короче, осындай жерге келдік. Қазір біз жолға бір заттар алатын боламыз. Қазір заттар таңдап басып кеттік. Су алып жатырмыз мұнда и чипсы. Мына жақта дейтін өте өте үлкен, еще адам жоқ. Өзіміз жүрміз қазір таңдап. Мынау кішкентай ғой. Е, мынау қараңдар. Чили лайм кім жеді? Маған особо қатты өтпеді. Ну, нормально. Короче, ол өте ашты, поэтому Иә, маған да особо өтпеді. Короче, осындай мороженоелар алдық барлығымызға. Енді машинамызға отырайық деп жатырмыз. Біз осындай өте үлкен бір пакетке заттардың барлығын салып алдық. Қараңыздар, қаншама зат алдық. Бұның барлығы бізде жолға заттар. И біз уже жолға шықтық. Бір күндей уақыт кетеді. Біздің жолдағы уақытымыз примерно 17 ма, сондай сағат болады. И біздің видеоны сіздер көрсеңіздер болады. Арнамызға шығып қойған болатын. Сондықтан да осы 24 сағат осы машинада не істегенімізді видеодан көре аласыздар. Біз қазір, короче, тоқтадық, кішкене сергіп алайық деп. Қазір мына жақта заправканың магазиніне келіп тұрмыз. Вот осылай. Привет. Короче, бізде приключение басталып кетті. Мерей екеуміз де қазір карта бойынша бір автобусқа мініп алдық әйтеуір. Сөйтіп бара жатырмыз. Пересадкамен еще, короче, Алматыны қазір өзіміз зерттеп, өзіміз жүре береміз. Вот, әйтеуір жүрдік, отырдық. Біз қазір пересадка жасайтын боламыз, ал оға дейін осындай бір кафешкаға кірейік деп жатырмыз. Телефонымыздың зарядкасы өшіп қалды, сондықтан да зарядкаға қойып аламыз. Сыйлай екен ғой, достар. Қарағаса өзің тамақ қоя алып. Біз, короче, бір асханаға кіріп кеттік. Біз мұнда сразу тамақтан алайық дедік, себебі жолдан вообще тамақ жемедік. Сол себепті қазір өзімізге поднос алып, Мерей екеуміз тамақ алатын боламыз мұнда. Выбор өте өте көп екен. Мен осындай алып жатырмын пюремен. Мерей плов алды. Ары қарай жүреміз. Осындай чайдан, мен осы чайдан аламын. И все, короче, біздің тамақтарымыз келе жатыр. Қазір тамақтанып аламыз, қарнымыз прям ашып кеткен. Бұл менің тамағым. Және де менің чайым. Қазір су құйып алатын боламыз. Ал бізге ас болсын. Бізге ас болсын. Осы тамақты көп күттік. Қарнымыз ашып кетті. Вот Мерей екеуміз енді осылай тамақтанып жатырмыз. Одан кейін ары қарай жолға шығамыз тағы да. Біз Мереймен қазір Достық плазаға келдік. Менің класстастарым күтіп жатыр мені. Достар, менің достарым. Мыналарды көрмегеніме ема бір жылдан асты негізі класстастарымды. Ема, жаным! Біз все, достар, кездестік. Нұрсұлтан, Марал, Анель. Әлі әпкелерін жақсы күтіп алдық. Иә. Иә, короче, мені күтіп алып, қыдыртайын деп жатыр, достар. Иә? Иә. Бізде сөйтіп. Короче, су алды бізге. Рахмет. Ар жақта дұрыс тұр. Қазір жолға шығамыз. У. Мен аламын. Главный актер. Ал, достар, біз дейтін келдік. Барлықтарыңызға сәлем, достар. Бүгін біз Медеуге келдік, достар. Көңіл күй тамаша. Алия риза. Главный сол. Иә, күшті болып жатыр, короче. Біз дейтін жетіп алдық. И посмотрите, погода прям тема болып тұр. И тау. Қазір көтерілеміз. Мында. Короче, біз мына жақтан көтеріліп бара жатырмыз. Уже біраз жол жүріп тастадық. 800 қанша? 882. Қазір осы лестницамен көтерілеміз. Дайынсыңдар ма, достар? Әшейін сән ғой бұндай. Дайынсыңдар ма? Сәл сәл. Әлішер. Вот, короче, біз дейтін әрең дегенде көтерілдік, қазір ары қарай тағы көтерілеміз. Ладно, әшейін көтеріліп жатырмыз қазір. Короче, біз қиналып кеттік, достар. Ужас, шаршап кеттік. Біз примерно жартысына келдік и прям шаршап кеттік. Өте, өте, өте қиын екен, оказывается. Ей, Әлия, қайдасың? Ой, шаршадым, достар. Масқара қиын екен. Күліп айтайын ба? Иә, болса, біз бүйтіп істесек кішкене. Біз қараңғы болып тұрады, Иә. Сен бастайсың. Сосын мен аламын бүйтіп. А как начинается ваше доброе утро? Достар, қараңыздар, қандай вид мында. Вообще, вау. Ютубтан көтеріп берейін деп тұрмын. Андай трейлер сияқты істеп. Кстати, бүгін Алматыда бізде моторфест болып жатыр екен, оказывается. Қай жерде? Ана жақта ғой, иә? Вообще көрінбейді екен, оказывается. Жерде түсірмедің өзің. Біз дейтін, короче, күшті көтерілдік. Туалет іздесең мұнда. И біз қазір ары қарай қай жерге бара жатырмыз? Апокатия. Сондай бір. Горельник. Иә. Біз әлі жүрміз, арғы жаққа дейін барайық деп жатырмыз. Мына видке санап, короче, күшті болып жатыр, бізге ұнап жатыр. Ұнап жатыр ма? Иә, ұнап жатыр. Қазір ары қарай, короче, түсеміз, сосын фотоға түсеміз, жүреміз, әңгіме айтып, и одан кейін пландар құрастырамыз ары қарай өзіміз. Қарап отпай, тіркеліп, лайк басып қолдап отырыңыздар. Әне! Мына жақтың дейтін вайбы прям бөлек. Күшті болып тұр. Біз ары жүріп бара жатырмыз әлі. Короче, до конца барайық деп жатырмыз. И вот, көтерілген сайын тауға салқын болып бара жатыр прям. Осылай келе жатырмыз. Дұрыс. Қоймай ма? Не айтасың? Good. Біз келдік жаңағы айтқан жерге, до конца жүріп. Посмотрите, мына жақтың прям атмосферасы бөлек, күшті болып тұр. Вот осылай. Қазір мына жақтың барлығын қарап жатырмыз. Мына жерде кофе ішіп, шай ішіп алуға болады. И природа. Мына жаққа көтеріліп кеткен ба? Достар, не айтайын? Тау. Күшті болып жатыр. Әлі тау, міне тау. Таулар әдемі екен. Анель, бір екі ауыз сөзіңіз. Алиян. Таулар қанша биік болса да, адамға берілген аманат деп. Ары қарай өздері құрастырып алыңдар десей. Мына екеуі қиял. Бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Таулар қанша биік болса да, ары қарай комментарийға жазып. Біз, короче, уже көтеріліп түсейік деп жатырмыз. Қараңыздар, қандай әдемі. Мына жақта фотоға түсіп алдық обязательно. И вот, қазір сізден осылай ары қарай. Енді қалай көтерілдік, солай түсу керекпіз. Пару слов туда-сюда. Ал, достар, домалақ бастар. Бүгін Медеуден қайттық, мінекей. Алия бар. Сол тамаша, короче. Спортпен айналысыңдар. Біз, короче, түсіп бара жатырмыз мынау лестницалармен. И кішкене қорқынышты екен мына жақтан түскен. Марал екеуміз бірге түсіп бара жатырмыз. Зор болды. Иә, зор болды. Бізге де. Алып, класс болды. Бізге де, короче, прям ұнады. Достар, міне, мына жақта машинамен, короче, мотор фестиваль осындай болып жатыр екен. Ар жақта неше түрлі машиналар. Бірақ біз, короче, түсіп бара жатырмыз. Түстік, и мына жақта деген күн салқындап кеткен. Күн батып, короче. И қазір мұнда біз такси таппай, таппай, әрең дегенде таптық. Осылай төртеуміз таксимен мінеміз, ал мына екеуі автобуспен баратын болады, потому что сыймайды. И такси өзіміз әрең таптық. Мынаған сыя ма өзі? Автобус тола ғой. Ема. Короче, Алматының автобусы осындай екен десе. Еще біз қатып қалдық. Ісіп. Қазір енді таксиміз келу керек. Таксимізді күтіп тұрмыз. Мына жер деген кәдімгідей салқын. Несі, достар, біздің такси келді. Ужас, қатып қалдық. Бөлек конкретно. Короче, қазір отыратын боламыз енді. Қазір біз Достық плазаға келдік осы составпен. Қазір тағы да келу керек басқа альянстың тастары. И барлығымыз осы жерде тамақтанатын боламыз. Вот бізде Достық плаза. Короче, біз деген KFC-ге келдік. Қазір комбо заказ бердік. И енді заказымызды күтеміз. Қатарымызға Райымбек деген өзіміздің досымыз қосылды. Влог жалғасады әлі. Достық плазадамыз қазір. Короче, тамақ ішуге келдік, короче, қазір. Сол бізге ас болса. Мынау Марал. Біз өзімізге, короче, комбо алдық. Осындай KFC-нің. Үй жеп жатырмыз. Мына заказдарын күтіп жатыр. Ойбай. Сразу жинап алған ба? Конечно, қалайша влогсыз. Бізде қазір сағат жетіден қырық екі өтті. Біз уже қазір қашамыз уже. Мен өте өте қатты ұйқым келіп тұр. Шаршап тұрмын. Короче, қайтқым келіп тұр, короче, үйге. Жаным! Апам келді. Наконец-то. Біз дейтін барлығымыз ана үйде күттік. И все, полная компания болып жиналдық. Бізде Анель, Анель. Достар, короче, Анель дейтін біздің досымыз тағы да келді, қатарымызға қосылды. Иә. Болды, осымен тоқтаттық, короче. Басқалар порожняктау екен. Нұрділда деген Нұрділда. бала. Нұрділда чортсың сен. Достар, біз дейтін, короче, самокатпен жүрміз. Мыналар тараштар, достар. Екінші курсқа өткен. Төртеуін отырып алған, қараса, қыздар тұрмай. Болды, болды, ебать. Осы, короче, балаларымызды. Ана ертең взгляды. Боже мой, деп тұра беремін. Кімдермен жүрмін? Может, біз отырамыз? Короче, қайтып бара жатырмыз. Бізді шығарып салып жатыр. Қазір енді Алматыдан, Алматының шетіне барамыз үйдегілерге. Ты, я понимаю, как жизнь не хватало, как жизнь наказала жизнь. Если б не было дико. Біз Айжан әпкенің үйіне келдік. Вот. Қазір шай ішіп, қауын жеп те жатырмыз. Түнгі шай бізде. Жанбай қатты күйіп кетті. Айжан мамасы. Бізде сағат қазір 11:30 болды. Біз уже үйде, қазір енді киімімізді ауыстырайық деп жатырмыз. Киімдеріміз, короче, біздің папаның машинасында, сол үшін сыртқа шығып алу керек. Мерей мұнда бетіне уход жасап жатыр, ал мен болсам былай шығам. Ойбай, мына есік қалай ашады? осы лестницамен көтерілеміз. А как начинается ваше доброе утро?